Ақтаудағы жартасты соқпақ жолындағы бұлақ суы ішуге жарамсыз. Жуырда санэпидемиологтар жарқабақтан тамшылап аққан судан сынама алып, құрамынан зиянды бактерия тапты. Мамандардың айтуынша, микробтар ағзаға түскеннен кейін асқазан ішек ауруларын тудырады. Судағы микробтарды көзбен көру мүмкін емес, иісі де сезілмегендіктен адамдар зиянды екенін байқамай бұлақ суын ішіп жүр. Сондықтан жартасты соқпақ жолына ескерту тақсасын орнатуға қала әкімдігіне ұсынысқа жолданған. Калиформда микробтар адамның үй жануарлары мен кембіргіштердің нәжісінде тіршілік етеді. Бұлақтың суы таза емес және оған әртүрлі фактор әсер етуі мүмкін. Бұған дейін бұл аумақта геологиялық зерттеу жұмыстары жасалғаны туралы ешқандай мәлімет жоқ.